Алатырау облысында мектеп оқушысын жоғарғы сыныптың бірнеше баласы ауыл сыртына апарып, аяусыз ұрып тастаған. Соққыға жығылған 8-ші сынып оқушысының бет ауызы көгіріп, денесі мен аяқтары ісіп кеткен. Кейін жасөспірім облыстық балалар ауруханасының хирургия бөліміне жеткізілді. Оқиға облыс орталығынан 200 шақырымдағы Исатай ауылында болды. Мектеп басшылығының айтуынша, оқиға сабақтан тыс уақытта болған. Соққыға жығылған 8-ші сынып оқушысы да көбіне осы балалармен бірге жүретінін айтып отыр. Қазір оқиға бойынша қылмыстық кодекстің денсаулыққа қасақана ауырлығы орташа зиян келтіру бабымен іс қозғалды. Аудандық полиция бөлімі тергеуді бастап кетті. Балалармен сөйлесіп жатырмыз, сөзінен тұрмайды, уәдесіне тұрмайды, айтқан сөзінен тайқиды, сол себепті ұрдық дейді. Менің қазір қолымдағы мәлімет бойынша 9 бала жаңағының ішінде болған, қарап тұрғаны бар. Қылмыс бойынша қылмыстық кодекстің 107 бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.